ассалаумағалейкум құрметті достар жаңа видеома қош келдіңіздер мен жәнібек үсенбек түрктанушы филолог назарыңызға түрік тілі сабақтарын ұсынамын менің сабағымның ерекшелігі барлық дағдыңызды бірдей дамытатын бағдарлама қолданамын және сөз үйреткенде аудио видео материал пайдаланамын бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сөз айтылымы үйренген әріптермен сөз айтып оқып үйренеміз келесі видеоларды өткіз алмас үшін арнама жазылып қоңырауды басуды ұмытпаңыздар және алдынала лайк басып өтіңіздер ал ендеше сабағымызды бастайық достар түркшені мамандардан жүйелі түрде үйренгіңіз келсе онлайн курсымызға шақырамыз сіздің үлгеріміңізді қадағалап әр сабақ сайын ілгерілеуіңізді қамтамасыз етіп отырамыз ақпарат алу үшін сипаттамадағы сілтемеге басыңыз ал енді әр сөзге бірнеше мысалдан ұсынамын әріпті және сөздерді мұқият тыңдап және дауыстап қайталап отырыңыздар ал бастайық а араба Ақшам А Араба Ақшам А араба акшам а араба Ақшам. араба ол мәшіне, Ақшам ол кеш Б байрак бибәр б байрак бибәр б байрак бибәр Байрақ. ту немесе байрақ бізде солай айтамыз бибәр бұрыш Байрақ. бибәр Ж жекет джив джив дже жекет пиджак және джив джив балапан джекет деген сөз жекет деп оқылмайды жекет деп бұл жерде д және ж бірге айтылады бір әріп болып есептеледі джекет дж джекет джив джив бұл әріп бізде қазақтарда жоқ че чичек чөп че чичек чөп че чичек чөп че че чичек гүл және чөп қоқыс че ч чимадан дегендегі ч д Дүния. д д Дүния. д доматес қызанақ және дүния. әлем достар егер сіздер түрікше үйрену үшін оқулық сөздік Alğılarınız kese, nemese osu sabahta kitapların kitaplarının elektronik nuskasın alğılarınız kese, sipatamadağı sildemege basınız. E Ekmek Elma E Ekmek Elma E, e. Ekmek Elma E erpe экмек нан және әлма, алма бұл ә әрпі түрік тілінде э ә, кейде е кейде ә болып оқылады бірақ барлық осы дыбыстар ә деп беріледі бұл әріпті қиын болады деп уайымдамаңыздар сөздерді жай ғана жаттап отыруыңыз керек Бірінші мысал келтіріп өтейін бән деген сөз мен деген сөз бұл бен деп оқылмайды әдетте біз қазақтар бен деп айтамыз мен дегенді түрік тілінде дұрысы бен емес «бен» емес бір американдықтың аты сияқты емес «бен» деп бән көрдіңіздер ма бән сән «сен» емес сен емес сән Әмен, мен інің арасындағы бір дыбыс сән бірақ беним сенин дегенде бұл жерде е ес секілді естіледі беним сенин тағы да қайталап өтейін бұл әріпті қиын деп ойламаңыздар жай ғана сөздерді уақыт өте сіздер ести ести үйреніп кетесіздер осы ә әріпінен тағы да бір мысал келтіріп өтейін гюзель сөзі гюзель деп жазылады гюзель деп бірақ гюзаль деп айтылады бұны гузел немесе гюзель деп айтуға болмайды дұрысы гюзаль өте әдемі деген сөз F. Fasulye. Fil. F. Fasulye. Fil. F. Fasulye. Fil. F. Fasulye. Fil. Fasulye. Fasul. Fil. Pel. G. Gazete. Gözlük. G. Gazete. гөzluk ге газете гөluk ге әрпі газете газет және гөзлюк көзілдірік достар еске салып қояйын келесі сабақтарды өткізіп алмас үшін арнама жазылып қоңырауды басуды ұмытпаңыздар юкке юмушакке ач боаз юмушакке ач боаз юмушак әрпі бұл әріп оқылмайды бірақ өзінің алдында тұрған дауысты дыбысты екесе ұзартады мысалы ач ағач деп оқымайсыздар ач болады Боаз ач ач ағаш және боаз, тамақ кей жағдайда юмуша ге дауыссыз е әрпінің орнына қолданылады мысалы дэил деп жазылады бірақ «дейл» деп оқылады оның арнайы ережесі жоқ жай ғана жаттап отырамыз хе хаста Хедие. Хе. хаста Хедие. Хе. Хаста. тедие хе хаста хедие хаста деп ауырып тұрғаны адамды айтады ол ауырып тұр о хаста Хедие. ол сыйлық ы ырмак үшік. ы ырмак үшік. ы ырмак үшік. ы ырмак ышык ырмақ деген өзен ышық деген жарық и Илач инек и Илач инек и Илач инек и Илач инек Илач ол дәрі инек сиыр еске салып өтейін түрік тілінде ы және и бар басына нүкте болса ол и ағылшын тілінде секілді және нүкте болмаса ол ы орыстың үсі секілді емес қазақтың ы дыбысына жақын ж жапония жә ж Жапония же жапония бұл кірме сөздерде қолданылады Carvet. Carvet. Quai. carve Quai. Carvet. Lamba. Limon. Les. Lamba. Limon. Les. Lamba. Limon. Le. Lamba. Limon. Le. Lamba, limon. Lamba, lambaçka, limon, ol, limon. M Me. Mutfak Meyve M Me. Mutfak Meyve M Me. Mutfak Meyve M Me. Mutfak, ası, meyve. Cemsiydik. Ne Nezle Nar Ne Nezle Nar Ne Nezle Nar Ne Nezle Tumau Nar Anar O Okul Oyuncak O Okul Oyuncak O okul oyuncak okul o okul mektep oyuncak oyuncak ö öğretmen ördek ö öğretmen ördek ö öğretmen ördek ö öğretmen ördek öğretmen ol muallim Çene ördek, üyrük. P. Polis. Peynir. P. Polis. Peynir. P. Polis. Peynir. P. Polis, polise, peynir, erimşik. R. Ressam. Radyo. R. Re. Ressam. Radyo. R. Re. Ressam. Radyo. R. Re. Ressam. Süreçi. Radyo. Radyo. S. Se. Saat. Sebze. S. Se. Saat. Sebze. S. Se. Saat. Sebze. С саат сағат себзе көкөніс Ше, Шефтали Шемсие Шә Шефтали Шемсие Шә Шефтали Шемсие Ше, Шефтали Шемсие Шефтали шабдалы Шемсие қолшатыр Т Taksi Tavşan T Taksi Tavşan T Taksi Tavşan T Taksi Tavşan Tavşan koyan U Uyku Uçak U Uyku Uçak U уйку ұчак у уйку ұйқы учак ұшақ еске салып өтейін түрік тілінде қазақтың о ұя дегендегі о әрпі жоқ тек қана у және ү бар ү үниверсите, үзім Ү университи Үзім Ү Üniversite. Üzüm. Üniversite. Üniversite. Cene. Özüm. Jüzüm. Yüzüm. Yemez. Özüm. Ve. Vişne. Valiz. Ve. Vişne. Valiz. Ve. Vişne. Valiz. Ve. Vişne. Valiz. Vişne. шие вализ багаж е Йол. орт е Йол. ор е ол орт е йол жол және йоурт йогурт бұл йогурт сөзі ағылшын тілінен түріп тіліне емес керісінше түрік тілінен бүкіл әлем тілдеріне тараған З Зе. Зейтін З Зе. Зейтін З Зе. Зейтін З Зе. Зейтін зейтун мысалдарымызды қарастырып айтып болдық достар 5 жыл бойы астана тіл сақшысы жобасымен айналысқан адам ретінде мен сіздерге бірнеше ақыл кеңес пен ақпарат ұсынып өтейін тіл туралы заң бойынша кез келген көрнек ақпарат қазақша болуға міндетті оның жазылуының өз тәртібі бар үстінде қазақша астында орысша немесе сол жағында қазақша оң жағында орысша болмаған жағдайда әкімдіктің тілдерді дамыту басқармасына хабарлайсыздар кез келген ресми мекеме жекеменшік орын қазақша қойылған сұраққа қазақша жауап беруге міндетті аталмыш талап алмаса, заң бұзушыға әкімдік тарапынан алдымен ескерту жасалады одан кейін айыппұл салынады достар үйренген сөздеріңізді есте жақсы сақтау үшін оларды комментарий бөліміне жазып өтіңіздер егер сабақ бойынша сұрақтарыңыз болса комментарий бөліміне жазып өтсеңіздер болады бүгінгі сабақта сіз өзіңіз үшін жаңа нәрсе үйреніп ол сізге пайдалы болып және ұнаса лайк басып достарыңызбен міндетті түрде бөлісіп өтіңіздер мінекей бүгінгі сабағымыз осымен тәмәм сіздерге сәттілік тілеймін алла жар болсын